Қыркүйек айының бірінен бастап елімізде ұлттық халық санағы жүруде. Онлайн түрде өтіп жатқан шараға тұрғындардың қатысуы қалай? Осы мәселе жөнінде оқушылар шығармашылық үйінде жиын өтті. Шараға Жаңаөзен қалалық санақ орталығының басшысы мен нұсқаушылар, интервьюлер қатысты. Тұрғындар қыркүйектің бірінен бастап санақ egov.kz сайттары мен айту қосымшасы арқылы онлайн түрде тіркелуде. Күні бүгінге дейін Жаңаөзен қаласы бойынша 12505 адам тіркелген болса, оған қарасты елді мекендерден 19541 тұрғын тізімі енген. Бұл бұған дейін жаз айларында өткізілген дайындық кезеңінде анықталған 161126 адамның 20% ғана. Бұл көрсеткіш халықтың онлайн санаққа қатысуы баяу екендігін аңғартып отыр. Қызылсай бойынша 6000 тұрғын бар. Оның қазіргі таңда жартысы онлайн түрде өткен. Біз жаңағы хабарламасы арқылы бақылап отырмыз. Осыдан кейін енді Қызылсай ауылы бойынша бір нұсқаушы, бір уәкілетті және бір сұхбат алушы бекітілген. Енді қалған жарты 3000 халықты офлайн түрде өткізетін боламыз. Санақ орталығының мамандары қазанның бірінен офлайн қызметті бастап кеткен. Қазір 25 нұсқаушы мен 145 сұхбат алушы үйді аралап тіркеу жүргізіп жатыр. Қала мен Рахат, Теңге, Қызылсай ауылдарына арнайы топтар бекітілген. ЖСН енгізу арқылы барлығы 87 сұраққа жауап беру қажет. Бүгінгі жиында қызметкерлерге тұрғындармен жұмыс жасау жүйесі түсіндірілді. Егер де сол үйдегі адам онлайн өткен болса, онда жоғары жақта население пункт онлайн режим деген бар. Соны бассаңыз, ол сізге уведомление номер айту керек. Сол бойынша ол жерден тексеріп аласыз да, және оны өзіңізге сағантитіп қоясыз. Және добавить ДХ дейсіз, ин номер жазасыз, сосын аты жөндерін полностью толтырып жазасыздар и сағантит етесіздер. Сөйтіп, үйіндегі барлық адамдарды добавить респондент деп тіркеп отыра бересіздер. Неше адам бар, солынша адамды толтырасыздар. Ұлттық халық санағы биыл елімізде әр 10 жыл сайын өткізіледі. Жауаптылар 3-ші мәрте жүргізіліп жатқан науқанға халықты белсенді қатысуға шақырды. Айта кетейік, санаққа қатысты сауалдарға жауап беру үшін 1446 кол орталығы жұмыс жасап тұр. Әсел Алдашева, Баққали Зияддинов, жаңалықтар.